Таңғы ас. О, қандай керемет иіс! О, қайырлы таң, әйелім! О, қайырлы таң! О, бүгін таңғы асқа не істейсің, а? Айтшы соны. Сенің сосискаңды істедім таңғы асқа. Жейсің, ұқтың ба сен? А? Аударып және дыбыстаған Қонысбай Хантемір. Каналға жазылып, лайк басыңыздар. Кетчуп бар ма? Жоқ. Не, кетчуп берші маған. Жоқ. Каналға жазылып, лайк басыңыздар. О, әйелім, таңға түскі асқа не істедің? Сенің көтіңді істедім. Жейсің бұны да.